Батыс Қазақстан облысында республика күніне орай 200-ге жоқ іс-шара ұйымдастырылады. Бүкіл халықтық мереке ретінде тойлану үшін салтанаты жиын, мерекелік концерттік бағдарлама, театрландырылған қойылым, кітапхана көрмелері мен музейлерде экскурсия, спорттық шаралар өтеді. 2009 жылға дейін ұлттық және мемлекеттік мереке ретінде аталып келген республика күні еліміздің басты мейрамдарының бірі болып қайта оралды. Сондай-ақ еріктілер мен қоғамдық ұйымдар қайырымдылық және экологиялық акциялар өткізді. Бірқатар әлеуметтік нысандар ашылады. Мерекелеудің негізгі міндеті ретінде республика мен халық үшін пайдалы істерді атқаруға ұлтты ұйыстыру идеясына басымдық берілді. Сонымен қатар мереке аясында мемлекеттің жетістіктері мен табыстарына өңіріміздің әрбір азаматының жеке қатысуын көрсетуге бағытталған бұқаралық іс-шаралар өткізу ұсынылып отыр. Абай облысындағы ауыл аудандарда да республика күні кең көлемде тойланады. Мәдени бұқаралық іс-шаралар жоспары дайын. Басы мемлекеттік мереке той думан ғана емес, елдің рухын көтеріп, әл-ауқатын жақсартатын игі істерге бастама болуы тиіс дейді ұйымдастырушылар. Мерекенің шеңберінде қыран елім Қазақстаным деген патриоттық акция ұйымдастырылып жатыр. Ол не осы қазан айының басында құттықтау шаралары, мерекелік концерттер осы әлеуметтік желілерде барлығында ұйымдастырылып, қазіргі күні басталып кетті.